Ассалаумағалейкум. Еліміздің бас арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі қазақ жеріне келіп жетті. Ел жұртымыз бағзы заманнан бері тойлайтын бұл мейрам жыл өткен сайын жаңарып, ерекше реңмен аталып жүр. Биыл да дәстүр жалғасын тапты. Ең ауқымды шара бүгін елбасының қатысуымен елордада өтті. Нұрсұлтан Назарбаев барша халықты ұлық мерекемен құттықтап, жаңару күнін қазақ елі толағай табыспен қарсы алғандығын айтты. Сәкен Сейітханұлы сөз алады. Қазақтың ұлы даласында сан ғасырлар бойы тойланып, атадан балаға мұра болып келе жатқан ұлық мереке Наурыз. Күн мен түннің теңелетін осынау ерекше күнін қазақ жаңару мен жасарудың нышаны, дүниеге көрік берген шырайлы жыл басы деп құрметтеген. Рас, береке бірліктің, жақсы тілеудің, қайта тілеудің тойы бұл. Бүгін Қазақстанның барлық өңірінде осы мерекені тойлап жатқан халқымыз бар. Бұл бабаларымыздың бағзы заманнан бері тойлап бізге қалдырған аманаты, береке бірліктің, ынтымақ пен ізгіліктің жолы болсын деген тілеуі. Жақсылық пен келісімнің жаңару мен жаңа күннің символы. Осы кезден бастап күн ұзарып, түн қысқарып, бұлақтардың көзін ашып, жасыл желек отырғызып, болашаққа көз тігетін болған. Наурыз көже жасап, ағайын туыс көршілер бір-бірімен қатынасып, дәм татып, болғанды есіне түсіріп, ренжігендер бір-бірінен кешірім сұрап, көрісіп, қауышып, бір-біріне сүйіспеншілігін көрсететін болған. Әз Наурыз жалпақ жұрттың ғана емес, тұмса табиғаттың да төл мерекесі. Алтай қысан аман шыққан жан-жануардың аузы көкке тиіп, тал терек бүршік жарып, бел-белесті көк қылаулайды. Ақ қарды жарып шығатын бәйшешектің өзі жалғанға жаңа жыл келді деп жар салады. Мерекенің негізгі көрінісі де осы тақырыппен басталды. Жаңарған күн мен жаңару кезеңіне аяқ басқан қазақ елі үшін бұл мерекенің маңызы зор. Өйткені биылғы жолдаудағы сөздерге қарасақ, келешектің жаңғыруын көреміз. Президент бірліктің арқасында әлі биікті бағындырамыз деді. Рас, төңірекке қарап, өзгенің тағдырын баққан жан бұл сөздің салмағын түсінеді. Құрметті қазақстандықтар, ұлыстың ұлы күні баршамызға бақ береке әкелсін. Істеп жатқан шаруамыз тәуелсіздігіміздің тұғырын жоғарылатып, еліміздің болашағын баянды ету үшін жасап жатқан еңбек. Оған барлық Қазақстанның қатынасы бар. Осы қиын қыстау 25 жылды қалай өткіздік? Ендігі 25 жылды бұдан да жоғары өткіземіз деген үміттеміз. Ол үшін елдің бірлігі керек, бір ауыздығы керек, отан сүйгіштігі керек. Біздің басқа арманымыз жоқ. Сонда ғана ата-бабаның арманын, аманатын орындайтын боламыз. Олардың төккен теріменен қанын, анамыздың ақ сүтін біз адал орындайтын боламыз. Сол үшін бірлігіміз еш уақытта бұзылмасын. Әрбір шаңыраққа шаттық бөленсін. Ұлы соң болсын, ақ мол болсын. Қайда барсақ та жол болсын бәрімізге. Әз Наурыз құтты болсын. Мерекелік салтанат этно ауылда жалғасын тапты. Мұнда қазғатар ақшанған киіз үйлер тігіліп, маңайда алты бақан орнатылған. Түрлі ұлыс өкілдері той-тойлап, би-билеп, ән салып жатты. Мерекенің мәні де көңіл күйде емес пе? Президент Нұрсұлтан Назарбаев та ұлыстың ұлы күнінде ерекше көңілде болды. Мейрамның қызығын көруге келген жұрттың қарасы қалың болды. Әсіресе, ұлт көшбасшысының қолын алуға ұмтылған балаларда қисап жоқ. Президент бүлдіршіндерді бір-бірден шақырып, қолдарын алып, көңілдерін демеді. Арқан тарту, алты бақан, қазақ күресі. Жаңа жылда ұлықталатын ұлттық құндылықтар. Бүгінде президент төл өнердің тамаша көріністеріне куә болды. Дәріптелген дәстүр дүйім жұрттың да көңілінен шығып жатты. Жаңа елбасы келіп кетті. Мына жерде мінекей тамаша әдемі ән шашу, наурыздық көңіл көтеріңкі көңіл күй барлығын өздеріңіз байқап көріп жатсыздар. Біздің байлығымыз, біздің бірлік ынтымағымыз. Қазақстан халқымызға молшылық тілеймін. Сәттілік тілеймін, табыс тілеймін.
Жылдан жылға Алла Наурыз мерекесіне жеткізуге нәсіп етсін Аллажан. Деніміз сау, еңбектеріміз жемісті жақсылыққа, тойға жүргізуге Алла нәсіп етсін. Наурыз барша түрк әлеміне ортақ мереке. Бүгіннен бастап әлемнің 30 елінде жаңа жыл мейрамы тойлана бастайды. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазақтың төл мерекесін салтанатты түрде ашық деп жариялады. Ендеше Наурыз бақты, төрт түлік ақты, ұлыс оң, ақ мол болсын. Сәкен Сейітханұлы, Әлібек Әлиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен хабар. Түрксой ұйымының ұйғарымымен Түркістан қаласы биыл түрк әлемінің мәдени астанасы болып белгіленген. Көне шаһар қазір әрленіп, әз Наурыз мерекесіне орай ерекше келбеткенді. Облыстың ұлы күнін жергілікті жұрт кең құлашпен қарсы алды. Торқалы тойға арнайы ат тілетіп келген қонақтар да қисапсыз көп. Дені түркі тілдес елдерден. Әріптесім Қанат Жүнісбеков сол той думанның бел ортасында жүр. Қазір ол бізбен тікелей қосылады. Қанат, қайырлы кеш, түркі жұртының басын қосқан торқалы той жайлы баяндасаң. Рахмет Астана. Иә, шын мәнінде де бірлігі бекем оңтүстік Қазақстан облысының жұртшылығы ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін жоғары деңгейде атап өтіп жатыр. Түркістан қайта түледі деуге болады. Рухани Астанадағы Ясауи кесенесінің маңына ақшаңқа киіз үйлер тігіліп, этно ауыл бой көтерген. Бұл жерге ұлттық құндылықтарымыз дәріптелді. Түркістан жерінде арысы Түркия мен берісі алыс жақын шетелдерден мыңға жуық адам келді. Осылайша 1500 жылдан астам тарихы бар Түркістан қаласы түркі жұртының басын тағы бір қосты. Рухани Астанадағы Наурыз мерекесі Ясауи бабамыздың басына тәу етуден басталды. Келушілерге кесененің ерекшелігімен осында жерленген хандар мен билердің жалпы қазақ халқының бай тарихы дәріптелді. Думан Есімхан алаңында Түркістан түркі әлемінің мәдени астанасы атты ресми жарияланған салтанатты шарамен басталды. Жарау атқа мінген 60 жігіт түркітілдес елдердің туын тұғырға алып шықты. Бұл күн мен түннің теңеліп, жаңа жылдың бастауы саналады. Сахналық көріністе осының барлығы бейнеленді. Әсіресе қыстаудан жайлауды бетке алған Наурыз көш керуенінің ұлы Жібек жолы бойындағы көне қалаға келіп қазығын қағуы әсерлі болды. 30 түйе мен 50 ат, 7 арба жегілген көшке 300-ге жуық әртіс қатысып, өнерлерін ортаға салды. Араларында түрлі ұлттың өнер ұжымдары да бар. Ақшаңқа киіз үй тігілген этноауылда әжелер мен қазақы киім киген қыз келіншектер қонақтарға Наурыз көже ұсынды. Мерекені тамашалауға келген өзге елдің азаматтары тарихпен етене танысып, өзіне ерте замандағы қазақтың ауылында жүргендей сезінді. Әз Наурыз мерекесін жоғары деңгейінде өтуіне өңірдегі этномәдени орталық өкілдері де ат салысып жатыр. Қазір менің жанымда Түркістандағы өзбек этномәдени бірлестігі төрағасының орынбасары тұр. Аға, жалпы осы көне қаламыздың түркі жұртының мәдени астанасы деп қабылдануының қандай сыры бар деп ойлайсыз? Елбасымыз Түркістан қаласыны Қазақстанның рухани орталығы деп атап өткен. Ұлы ақын Мағжан Жұмабаев атамыз өткен ғасырда Түркістан ел түріктің бесігі, Түркістан екі дүние есігі деп атап өткен жазып. Осы айтылған сөздердің барлығы мына бүгін іс жүзінде өзінің тағы бір рет дәлелін тапқан сияқты. Түркістан қаласы, көне Түркістанда мына бүгін түркі тектес халықтардың мәдени астанасы ретінде 25-тен астам мемлекеттерден келген өкілдер Наурыз тойын бірге тойлауда. Бұл бірліктің бір белгісі. Көне қала Түркістанның мәдени астана деп белгіленген іс-шарасына байланысты өткізіліп жатқан осындай жиын Наурыз мерекесімен басталды. Бұл жалпы қара күзге дейін жалғасады. Осы аралықта 50-ден астам әртүрлі іс-шара өткізіледі деп жоспарланып отыр. Соған келген қонақтарды арысы Шымкенттен бастап Сауранға дейінгі аралықтағы тарихи орындармен таныстырылады. Ал бүгінгі ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне арналған шара көпшіліктің осындай серуенімен жалғасты. Кешке орталық алаңда отшашумен және жергілікті өнер жұлдыздарының гала-концертіне ұласатын болады. Астана. Рахмет. Көне шаһар Түркістаннан тікелей қосылған әріптесім Қанат Жүнісбеков. Осы Түрксой халықаралық ұйымының бас хатшысы Дүйсен Қасейінов бүгін Түркістанда түркі дүниесіне еңбек сіңірген бір топ қазақстандық және шетелдік бақ өкілдерін марапаттады. Халықаралық баспасөз сыйлығы табысталған ақпарат құралдарының тізімінде Хабар агенттігінің Хабар 24 телеарнасы бар. Негізі біздің жас арнамыз үшін бұл халықаралық деңгейдегі марапат өте ыстық, өте бағалы, өте құнды. Бұл бір шетінен әрине біздің жас ұжымның еңбегінің еленгені,
және де халықаралық деңгейде еленіп атқаны тіпті қуантатын жай. Сондықтан да біздің жалпы арнаның ғана емес, жалпы хабар агенттігінің бүкіл ұжымын осындай халықаралық дәрежедегі марапатымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл бізге үлкен жауапкершілік жүктейді. Наурыз құтты болсын. Бұл құттықтау мен музыкалық сәлемдемені моңғол балуаны император кубогын 25 мәрте жеңіп алған атақты сумо чемпионы Асасиорю Акинори қазақ халқына арнай жолдап отыр. Канаданың премьер-министрі Джастин Трюдо да ұлыстың ұлы күніне орай құттықтау жолдап, дүйім жұртқа ақжарма тілегін арнады. Нұрузетан нұруз, нұрузетан пируз. Наурыз парсы күндізбесінде жылдың басы, көктемнің келуінің белгісі. Бұл күні ағайын туыс дастархан басында жиналып, бір-біріне сыйлық жасайды. Наурыз құтты болсын. Күн мен түннің теңелер шағын түбі бір түркі елдерде жұртығана тойламайды. Берсі парсы, арсы Испания халқы тойлап жатыр. Бірақ әр ұлттың салты басқа. Дұрыс айтасың Бауыржан, көктемді қарсы алудың әрелде өзіндік дәстүр қалыптасқан. Кезек-кезек барлығын айтып берейін. Ирак халқы бүгінгі таңда қиын жағдайда бастан кешіп жатқандығы белгілі. Соған қарамастан тұрғындар Наурыз мейрамын атап өтті. Елдегі соғыс пен жойқын жарылыстарды, жоқшылықты бір сәт ұмытқан жамағат бұл күндерді ұлттық киімдерін киіп салт дәстүрге сай ұлыстың ұлы күнін тойлатуда. Күрд халқы көктемді от жағып қарсы алады. Көне сенімдер бойынша от ең биік жерге жағылуы тиіс. Мерекелік шара ән биге ұласты. Ал Валенсия тұрғындары дәстүрлі алау мейрамы, яғни Лас Файес мерекесін атап өтті. Салтанатты шара барысында папье-маеден жасалған 380 қолөнер туындысы өртелген. Оларды елдің әр өңірінен шыққан қолөнершілер жасайды. Тұрғындар дауыс беру арқылы үздігін таңдап, жеңіске жеткен туындыны мұражайға қойылады. Қалғаны түгел өртеледі. Сонымен қатар карнавалдық киім киген тұрғындар қала көшелерінде думандатып, ән салып, би билеп, бір-біріне ұлттық тағамдарын ұсынады. Испанияда бұл қыс мезгілін шығарып салып, көктемді қарсы алудың өзіндік салты саналады. Мен Файес мерекесін қатты жақсы көремін, өйткені осы мейрам кезінде Испанияға әлемнің түпкір-түпкірінен адамдар келіп, бірге көңіл көтере алады. Оның үстіне көзін жауын алар мына отшашулар бар. Бұл нағыз испандықтарға тән қасиет. Биыл Жапонияда сакура әдеттегіден 5 күн бұрын гүлдеді. Бұған күн райының күрт жылынуы ықпал еткен. Күншығыс елінің астанасы Токиода таңертеңнен бері жауын болып, ауа райының қайта суытуына қарамастан талдағы бүршіктер қауызын жаруда. Әдетте сакураның жаппай гүлдеуі сәуірдің басына сәйкес келеді. Бұл ызғарлы мезгілдің артта қалып, күннің жылынғандығын айғақтайды. Осы кезде Жапон халқы табиғат аясында дастархан жайып, көктемді қарсы алады. Ұлыбританияда су ағысынан электр қуатын өндіретін әлемдегі алғашқы электр станциясы салынбақ. Мамандардың айтуынша, станциясының көмегімен 150 мың үйді жыл 12 ай жарықпен қамтамасыз етіп отыруға болады. Ол үшін Уэльдің оңтүстік жағалауынан таға тәріздес жасанды дуал салынбақ. Сөйтіп, екі басынан суды ішке және сыртқа айдайтын гидротурбиналар қойылады. Олар 120 жылға дейін, яғни атом электр станциясынан 3 есе ұзақ қызмет етеді. Жоба құны 1 миллиард 300 миллион фунт. Жобаның желден және күннен алынатын энергиядан айырмашылығы бұл тұрақты. Желдің екпіні қалай болады? Аспан ашық па, бұлтты ма деп алаңдамайсың. Үнемі ағыс жүреді. Сондықтан алынатын энергияның тұрақтылығына сенімді боласың. Инженерлер корольдік маңайынан осындай 7 электр станциясын орнатуды жоспарлап отыр. Яғни Ұлыбританиядағы электр энергиясының 30% баламалы қуат көзінен алынбақ. Яғни инновациялық жобаның берері мол, Бауыржан. Рахмет, Гүлмайра. Инновация дегеннен шығады. Жетісуда жаңалық ашуға жаны құмар жастар көбейіп келеді. Мектеп оқушылары мен студенттердің үздік өнер табыстары жергілікті билік тарапынан да ескерусіз қалып жатқан жоқ. Жыл сайын облыс әкімі арнайы грант тағайындайды. Мәселен, былтыр аймақта 8 инновациялық жоба іріктеліп, оларға 5 миллион теңге бөлінді. Үздік деп танылған екі жобаның авторы мектеп оқушылары.
инноватор жастармен Тілеуғабыл Мыңжасар кездесіп айтты. Ескелді ауданының Шоқан Уәлиханов атындағы мектебінен келген Азамат Жантенов инновациялық жобалар байқауының ең жас қатысушысы, 8-ші сыныпта оқиды. Ол тастанды қалдықтардың өзін табыс көзіне айналдыруға болады деп есептейді. Ол үшін термоөңдеу технологиясын зерттеп, арнайы жабдық жасаған. Ал осы мектептің 10-ші сынып оқушысы Райымбек Әділханов электрондық микроскоп жасаған, екеуі де 1 миллион теңгеден грант ұтып алды. Бұл электрон микроскоп үлкейтілгеннен кейін тікелей экран алдынан шығарады. Сол үлкейтілгеннен кейін тікелей экран алдынан шығарбағаннан соң ол компьютерге қосылады. Компьютерге қосылса үлкейтілгеннен кейін тікелей түсіріп алуға болады, оны әрі қарай өңдеуге болады. Әдетте қарапайым микроскоптарды мектеп мұғалімдері сабақ кезінде қолданады, бірақ оны оқушылар кезекпен көреді. Ал мына электронды микроскопты компьютер арқылы монитордан таласып тармаспай-ақ көруге болады. Сондықтан оқушылардың сабаққа деген ынтасы артады, дейді жоба авторы. Микроағзаларды зертханада 100 есеге дейін үлкейтіп көрсететін электронды микроскопты геология мен медицина саласында да пайдалануға болатын көрінеді. Енді биылғы жылда да бұл жоба одан ары қарай жалғасын табады. Биылғы жылдың өзінде 5 миллион теңге грант бөлініп отыр. Барша жастарымызды осы жобаға қатысуға шақырамыз. Мынау бұрынғы жеңімпаздардың инновациялық жобасы. Жер асты термос жылыжайы деп аталады. Бұл жерде жылу қалыпты, ал күн сәулесі төгіліп тұрады. Өсімдіктер тез өседі, әрі экологиялық таза өнім береді. Қияр мен қызанақтар тамшылатып суарылады, ал гидропоникалық және аэропоникалық әдістермен өсірілген өсімдіктер минералдарды судың буланы арқылы алады. Жылыжай жасауға ниет білдіргендер осында келіп тәжірибе жинақтайды. Ал Жетісу мемлекеттік университетінің оқытушылары зертханалық сабақтарын өткізеді. Осылайша инновациялық жобалар біртіндеп қолданысқа еніп жатыр. Тілеуғабыл Мыңжасар Олжас Байбосынов, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан. Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайында музей наурызы деген атаумен мерекелік апталық басталды. Онда отандық суретшілердің өнерімен танысып, қолөнер шеберлерінен сабақ алуға болады. Әз наурызға арналған интерактивтік үшті көрмесіне қатысам деушілерге де есік ашық. Бұдан бөлек авторлық және ұлттық киімдер көрмесі жұмыс істеп тұр. Қонақтар музей ауласында тігілген киіз үйге бас сұғып, дастарханнан дәм тата алады. Бұл жерде нағыз киіз қазақтың ұлттық киіз басу дәстүрін басынан аяғына шейін көрсетеміз. Содан кейін қалай ою өрнек салады, түр салу қалай болады, соның басу технологиясының барлық түрлерін біз осы жерде үйретеміз. Әрі қарай осы қол өнерді кәсіп қылған алматылық тұрғын жайлы айтамыз. Нинагүл Жұманиязованың қолынан шыққан кестелі жастық құрақ көрпеге сұраныс ерекше. Тіпті әлеуметтік желілер арқылы тапсырыс берушілер бар екен. Олан Нарымбек жалғастырады. Инстаграмда заказ келіп тұр. Қыздың жасауы. Әлеуметтік желідегі парақшасын бір шолып шығу Нинагүл апай үшін күнделікті дағдыға айналған. 4 жыл бұрын зейнетке шыққан ісмер қолөнерді кәсіп етіп несібесін көріп отыр. Ұлттық киімдер мен қыз жасауына тапсырыстың біраз бөлігі ғаламтор арқылы түседі. Әжеміз осындай кесте тігумен, көрпе құрап, көрпеше тігумен айналысатын, әжемнің қолында болған кезде сол жанында қарап отыратынмын. Нинагүл апай бүгінде бар білгенін 4 қыз 3 ұлына үйретіп келеді. Қыздардың бірі кесте тоқып құрақ құраса, енді бірі күмістен әшекей бұйымдар жасайды. Басында алып сатып көрдім, одан кейін күмісті түсіне білгеннен кейін таза күміспен жұмыс істегім келді. Өзім осындай неге бел буып осы зергерлік өнерді қолға алуды шештім. Ұлдарының бірі Дінмұхамед ұсталықты таңдаған. Ағаштан неше түрлі бұйым істейді. Жаста болса 5 адамды жұмыспен қамтып отыр. Кішігірім өзімнің цех ашып, осы жерден астау жасап шығарып жатырмын. Қазіргі астаулар Қазақстанда жақсы, сұранысқа ие. Күніне алатын болсақ 7-8 астау дайын болады. Келіні Айжанның мамандығы суретші болғанымен ол да тігіншілікті қолға алған. Айрандай үйіп отырған отбасы аптасына 2-3 қыз жасауын тігіп үлгереді. Осы үйге түскенде тігуден хабарым болмады. Кейін мамадан бәрін басынан бастап үйрендім. Екінші келінім ас әзірлеуден мықты, дейді отанасы. Еңбекқор отбасының бизнес жоспарында болашақта кулинарлық цех ашу көзделген.
Ұлан Нарынбек, Кенже Амраев, қорытынды жаңалықтар. Өшкені тірліп, өткені қайта жаңғырған қазіргі тұста қазақы нақыштағы дүниелердің көптеп шығарылғаны құптарлығыз. Бұл да салт-дәстүрімізді дәріптеудің бір жолы. Жалпы елімізде өзге ұлттар мен ұлыстардың өз әдет ғұрыптарын ұмытпауына бар жағдай жасалған. Әр өңірде жұмыс істеп тұрған достық үйлер сөзімізге дәлел. Олар түрлі этномәдени орталықтардың етене араласып, елдегі татулықты нығайтуға бірлесіп, күш салуына жағдай жасап келеді. Олыстың ұлы күнінде шығыстағы сондай этникалық орталықтар көне ғұрыптарын көпшілікке таныстырды. Бірнеше аталарынан бері Қазақстанда тұратын Файзовтар әулеті Наурыз мен Сабан тойды ерекше тойлайды. Бұл мейрамдарда дастарханға негізінен татардың ұлттық тағамдары қойылады. Татар ұлты Наурыз көже пісірмейді. Оның орнына губадия деген құймақ тәріздес ас дайындайды. Без губадии вообще татарский стол не должен быть. Губадия қойылмаса татардың ұлттық дастарханы деп айтуға болмайды. Ол еттен немесе тәтті қоспадан жасалады. Наурыз көжеге жеті түрлі зат қосылатын болса, бұл да солай дайындалады. Он сүт, жұмыртқа, күріш, қызыл құрт дегенде, Наурыз көженің орнын осы тағам алмастырады. Сондықтан бұл тағамды әрбір татар әйелі дайындай білуі тиіс. Наурыз бұл көнені жаңғыртып, алысты жақындатады. Сондықтан ұлыстың ұлы күнінде алыс жақындағылар бас қосады. Атқарылған шаруаны қорытындылап, жоспар жасайды. Жақындағана тәуелсіздіктің 25 жылдығын атап өттік. Сондай ақ биыл облыстағы татар ұлттық этномәдени бірлестігінің құрылғаны 20 жыл толды. Барлық бірлестік өкілдері кез келген шаруаны бірге атқарамыз. Осындай шаралар елдегі барлық ұлттың бірге ұйысуына септігін тигізеді. Ұлыстың ұлы күнін өңірдегі әрбір этномәдени бірлестіктер атап өтеді. Басқа ұлт өкілдеріне салт дәстүрін паш етіп, Наурыздың ерекшеліктерін көрсетті. Биылғы мерекені әзербайжандар бастады. Наурызда жасалатын көне ғұрыптарын жаңғыртты. Әр елдің салты басқа, сондықтан жыл басы Наурызды тойлауды әр түркі ұлтының көне әңіз әфсанамен байланысты жасайтын әдет ғұрпы бар. Мәселен, әзербайжандарда оттан тулама, яғни оттан секіреді. Бұл барлық пәле қала жамандық осы отпен кетсін деген мағынаны білдіреді. Наурыз мейрамы барлық түрікті тілдес елдерге ортақ мереке. Біз тарихи отанымыздағыдай тойлаймыз. Оған Қазақстанда барлық жағдай жасалған. Тілімізді үйреніп, көне дәстүрімізді жаңғыртамыз. Сол үшін қазақ халқына басымды иіп, алғыс айтамын. Әуелі облыстағы әрбір бірлестік жеке атап өтеді. Ал 22-сі күні өңірде ассамблея төңірегіне шоғырланған барлық ұлт өкілдері бірігіп, үлкен мерекелік шара ұйымдастырады. Олжас Керейхан, Дмитрий Пахтин, қорытынды жаңалықтар, Өскемен. Әлемдегі ең бақытты елдердің тізімі белгілі болды. Биыл көшті Норвегия бастап тұр. Ізінше Испания жалғасқан. Үздік үштікті Швейцария түйіндеді. Қазақстан бақытты мемлекеттер рейтингінде 60-шы орынға орнығып, Түркменстан мен солтүстік Кипрдің ортасынан табылды. Біріккен ұлттар ұйымының бұл зерттеуі 155 мемлекетті қамтыған. Оның аясында әр елдің ішкі жалпы өнімі, әлеуметтік қолдау, жемқорлық деңгейі және азаматтардың бас бостандығы есепке алынған. Бүгін Кербез сұлу көкше жерінде 1 тоннаға жуық Наурыз көже әзірленіп, халыққа таратылды. Көкшетаулықтар ұлттық спорт ойындарын тамашалап, түрлі қойылымның куәсі болды. Аудан мен ауыл жұрты да әз Наурызды қайлы қадірінше әспеттеп жатыр. Аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлының сюжеті. Көкшетауға көктем кеш келеді, бірақ күннің суықтығына қарап жатқан бүгін көкшетаулықтар жоқ. Олар мерекені тойлауға орталық алаңға көптеп жиналуда. Наурыз мерекесін тойлауға келген көпшілік алдымен 8 бөлімнен тұратын театрландырылған қойылымдарды тамашалады. Олардың әрқайсының өзіндік мән-мағынасы бар. Бірінде қазақи салт-дәстүрлер көрсетілсе, келесінде еліміздегі халықтар достастығы сипатталды. Ең бастысы халықтың көңіл күйі өте жоғары. Наурыз келді. Қош келіпсің Наурыз. Түрлет, түрлет. Бұл енді жердің оянып Қазаққа деген бір ұрысын, берекесін әкелген күн ғой. Сондықтан да бүкіл қазақстандықтар, мені қарабатсыздар, барлығы шат көңілде. Ай, қыстан аман есен шықтық қой, көктемге де жеттік қой деп бүкіл қазақстандықтарға, елімізге бірлік тілейм, ауыз бірлігін тілейм. Осындай мерекеге қатысып отқаныма, өз қаламда емес Көкшетау қаласында қатысып отқанына өте қуаныштымын. Бүкіл қазақстандықтарды Наурыз мейрамымен құттықтаймын. Барлық
отбасыларға денсаулық, зор байлық, ашық аспан әкесін. Айта кетейік, Наурызды көпшілікпен бірге атап өтуге келген әрбір тұрғын осы жерден Наурыз көжеден дәм татуға мүмкіндік алды. Сондай әр киіз үйдің ішінде қазақтың салт-дәстүрлері көрсетілді. Ал бүгінгі мерекелік іс-шара барысында өткізілген Наурыз думан атты жастар флешмобына 100-ден астам өнерпаз қатысты. Ал мерекелік концерт біздегі кешке дейін жалғасады. Бізде өз кезегімізде барша қазақстандықтарды бүгінгі ұлыстың ұлы күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын ағайын. Дамир Берікұлы, Анатолий Полян, Евгений Шинкаренко, қорытынды жаңалықтар, Көкшетаудан. Әз Наурызды сыр өңіріндегі өзге ұлт өкілдері ерекше атап өтуде. Тағдырдың жазуымен Ақмешіт атырабына кіндігі байланған отандастар мейрамды жақсы жоралғылармен көмкерді. Бірі тұсаукесу тойын жасаса, енді бірі ауылдастарын Наурыз көжеге шақырып, құрметін көрсетті. Сыр өңіріндегі өзге ұлт өкілдері көп шоғырланған мекеннің бірі 3-ші интернационал ауылы. Депортация дүрбелеңінен кейін Демушаевтар отбасы да осы жерде тамырын тереңге жайды. Олардың ұлты түрік болғанымен қазақтың салт-дәстүріне құрметі ерек. Туған жерім Қазақстаным, өте рызамын Қазақстанда болғанына. Қазақ ұлт болсын, не ұлт болсын, өз бәрі бір үйде тұрамыз. Осы бүгін той жасап атырмыз, сау кесері, тойымыз қайырлы болсын. Жалағаштағы шешен ұлтының өкілі Махмуд Хамиевтің да шаңырағында шат-шадыман мереке. Бұл үйде ауылдастарға арнап, ақтастархан жайылып, Наурыз көже әзірленді. Тегі басқа болғанымен тілегі бір ағайын кең пейіл қазақ халқына деген шынайы разылығын осылай білдірді. Туған елім, жерім менім, құтты болсын мерекең, бұзылмасын қаймағың, кетпесін тек берекең. Ой, молодец! Біздің әкешіміз көшіп жер аударып келгенде осы жақтың халқы қатты көмектескен. Соның бәрін айтатын тұғын бізге. Өте кең халық, бұл халықпен жақсы болыңдар. Сол кезде көп адамдар өлімнен қалған. Әдет құрып, салт-дәстүр ұлттың айнасы. Өзге ұлт өкілдерінің қазақтың тілімен бірге ұлттық құндылықтарын да ұлықтауы туған жерге деген құрметі болса керек. Біздің тілегіміз еліміздің бірлігі мен берекесі мәңгілікке ұласса дейді отандастарымыз. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы. Бата менен ел көгереді. Ұлыстың ұлы күні ақтөбелік бір топ қария ізгі тілектерін білдіріп, ел жұртқа бата берді. Ұлық мерекеге орай аймақта тұратын соғыс ардагерлері мен тыл қайраткерлеріне құрмет көрсетіліп, дастархан жайылды. Мансұр Есқожин тарқатады. Жасы 90-ға таяқ қалған Сталина Балюры әлі күнге дейін қоғамдық шараларға белсенді қатысады. Өңірдегі Оксана этномәдени орталығының мүшесі. Украинада дүниеге келсем де Қазақстан менің отаным дейді. Жылдағы дәстүр бойынша Наурыз мерекесін отбасымен бірге атап өтеді. Я самый счастливый человек. Мен ең бақытты адаммын. Бұл жерде 1941 жылдан бері тұрамын. Сол кезден бері әр күн сайын, сағат сайын жергілікті халықтың ізгілігі мен қамқорлығын сезіп келем. Елбасына алғысым шексіз. Ақтөбе облысында жасы 90-нан асқан 1000-нан астам зейнеткер ғасыр жасындағы 20 қария тұрады. Олардың өнегелі өмірі ұрпаққа үлгі. Әр салада табысты еңбек етті. Салиқалы ұрпақ тәрбиеледі. Қазір қоғамға ортақ игі істердің де ұйытқысы болып жүр. Белсенді ардагерлердің жұмысын үйлестіруде, ақсақалдар кеңесі септігін тигізуде. Осы Наурыз мерекесінің алдында өздеріңіздің пікірлеріңізді тыңдап, сіздерді осы Наурыз мерекесімен құттықтап, өздеріңізге облыс әкімі тиісті сый-сияпатын көрсету үшін жиналып отырмыз. Бүкіл қазақтың, бүкіл мұсылманды татуластыратын, бірде-бірін көрсетіретін күн. Ардагерлерге деген көмек Қазақстан бойынша бірінші өте жоғары деуіміз керек. Оларға үй берілді, бүткіл қамсыздықтан босатылды, жол жүру ақысы, пойызға, самолетке бәріне қадамға құтқарылды. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбегі өте зор. Облыста зейнеткерлерге ерекше көңіл бөлінеді. Өткен жылы жеңіс күні қарсаңында 287 миллион теңгеге ардагерлер мен тыл еңбеккерлеріне әлеуметтік көмек көрсетілді. Ал қарттар күніне орай 14 мың ақтөбелікке қолдау көрсетілді. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. Өзге өңірлерден аз кем ақпар.
Облыстың ұлы күні қарсаңында Алматы облысында 2 миллион тұрғын дүниеге келді. Еңбекші Қазақ ауданы Есік қаласында жарық дүние есігін ашқан нәрестенің ата-анасын облыс әкімі арнайы барып құттықтап, екі бөлмелі пәтердің кілтін табыстады. Жоралғысын жасай барған өңір басшысы баланың есімін Нұрсұлтан деп қоюды ұсынды. Мектепте ұстаз болып еңбек ететін сәбидің әке-шешесі бұл оқиғаны жақсырын қабалап, ұсынысты қуана қабыл алды. Павлодар облысында Ертіс арқылы өтетін мұз өткелі жабылды. Бүгіннен бастап өзен бойындағы 4 ауданда мұздың үстімен жүруге тыйым салынды. Мамандардың айтуынша, қазір мұздың қалыңдығы 80 сантиметрге жетеді. Соған қарамастан шаруалар тоғайда қалып қойған мал азығын айналма жол арқылы тасиды. Ертіс мұзы толық еріп болғанша өткелдердің барлығы жергілікті атқарушы органдардың жіті бақылауында болады. Қызылордада Сырдарияның сол жағалауында жаңа қаланың құрылысы басталды. Онда жергілікті кәсіпкерлердің жеке қаржысы есебінен 18 көп қабатты үй бой көтереді. Сол жерде 320 орындық балабақша мен сауда орталығын салуға ниет білдірген бизнес өкілдері де бар. Таяу жылдары студенттер қалашығы, жастар сарайы, онкологиялық орталық пен Зәулім мешітінің де құрылысы басталады. Ғимараттар негізінен ұлттық, шығыстық үлгіде салынатын болады. Оңтүстік Қазақстан облысында 2021 жылға дейін жылына 1 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға беріледі. Бүгін Сарағаш ауданындағы 36 отбасы қоныс тойын тойлады. Нұрлы жол бағдарламасы аясында салынған бұл үйдің құрылысына облыстық қазынадан 250 миллион теңге жұмсалған. Қазір осы ауданда 2170 адам үй кезегінде тұр. Алда 5 қабатты 13 тұрғын үй салынады. Атырауда ұлттық салт-дәстүрлер байқауы өтті. Орталық алаңда ұйымдастырылған мерекелік шараға көктемгі жауында кедергі келтірген жоқ. Сайыс Қазақтың киіз үйінде жалғасты. Қатысушылар қыз ұзату, беташар мен беске салуды театрлық қойылым есебінде көрсетті. Байқауға мұнай өндіруші компаниялардың қызметкерлері де қатысты. Тойдан тәбәрік. Әз Наурызда Хабар телеарнасы көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін арнайы концерт, ойын-сауық бағдарламаларын әзірледі. Үш күнде үш түрлі жоба эфирге шығады. Шайхана мен тойхана, Наурыз думан және Наурыз шашу деген атаулармен. Әріптесім Индира Жылқайдарова рет-ретмен. Халық күн түн теңесетін мерекеде мал сойып, қазан көтеріп дастархан жайнатады. Ал Хабар агенттігі жылдағыдай көрермен көңілі үшін бірнеше тосын сый әзірледі. Шытырман оқиғаға толы мюзикл жанрындағы Шайхана мен тойхана жобасы көгілдір экранда бұрын соңды көрсетілмеген көрініс. Көрермен ән мен биден бөлек қалжыңға да қарық болады. Миллиондап несие алып даңғырадай тойхана салған Қалдыбай мен шайханашы Хайрулла арасындағы бәсеке. Бұл жоба Шымкентте 9 күн бойы түсірілген. Оқиға желісі бойынша тойхана мен шайхана иелері тұтынушы үшін таласып, тіпті бір-бірінің қазанына қасақана уыстап тұз салып, кесірін тигізбек болады. Соңында екеуі құдай қосқан құда атанады. Идея ұлт ұлыс арасындағы татулық, ауыз біршілікті дәріптеуге негізделген. Бағдарлама 22 наурыз күні 19:35-те көрерменге жол тартады. Көктемнің барлық белгілері Шымкентке ерте келеді. Біріншіден сол себепті біз осы ең Қазақстанның бай өлкесі дәстүрін дәріптеуде алдыңғы шепте тұрған біздің осыған дейінгі жасаған жобаларымыздың, яғни Наурызға арналған жобаларымыздың ішіндегі ең күрделісі, ең сүйіктісі осы жолғы деп айтуға болады. Хабардың тағы бір көрерменге тартуы Наурыз думан бағдарламасы. Онда көңіл қошын келтірер әсем әндер шырқалады. Бидің сәні қара жорға орындалады. Ертегі кейіпкерлеріне дейін сомдалады. Әдемі ән, әуезді музыка, жарасымды әзіл қалжыңға толы концерт 23 Наурыз күні 19:35-те Хабар арнасында көрсетіледі. Ертегілер кейіпкерлері әлеуметтік желіде деген кішігірім әдемі қойылым болады. Сол қойылымның ішінде мен алғашқы рет мынау байдың рөлін ойнатырмын. Шық бермес шығай бай деген өздеріңіз жақсы білетін байдың рөлін сомдаймын. Қалай сомдадым білмеймін ғой енді, бірақ дей тұрғанмен де 22 наурыз күні Хабар телеарнасын қоссаңыздар. Тамашалайсыздар, көресіздер. Бұл жерде біз бұрын соңды эфирге шықпаған елдің түкпір-түкпіріндегі ерекше кейіпкерлерді, қонақтарды іздеп табуға тырыстық. Соның бірі енді көрермендерге жарнама ретінде атап өтейін. Сонау Шығыс Қазақстан облысында үлкен бір атамыз өзі 35 мың асық жинаған екен. Сол асықтарымен ертең біздің студияға келеді. Индира Жылқайдарова, Мейрамбек Ахмаханов, қорытынды жаңалықтар.
Оралда төрткүл дүниеге танымал музыка майталманы, классикалық жанрдағы саз өнерінің шебері Марат Бисенғалиевтің концерті өтті. Бұл талант скрипкашы 25-ке толса, ол еңбек ететін Алматы симфониялық оркестрінің құрылғанына 5 жыл болыпты. Сол себепті мерейтойлық концерт 25 және 5 деп аталады. Дарын иесі жайық жұртшылығын ағылшын композиторы Карл Дженкинстің қазақ фольклор рухында жазылған «Сарғыз» туындысымен қуантты. Каждому концерту, каждой публике. Бар әлемді аралап жүрміз. Әрбір концертке тыңғылықты дайындалып, репертуарды жаңартамыз. Бірақ туған жердегі кездесудің орны бөлек. Бүгін мерейтойға байланысты аймақ басшысының арнайы шақыртуын қабыл алып, жаңа бағдарламамен келдік. Оралда классикалық музыканы түсінетін орта бар, талантты жастар бар. Оларға бүгінгі кеш ұнады деген сенімдемін. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.